Армстар көрермендері эфирде бір аптаның салмақты оқиғаларын салмақтап, ел тынысынан хабар жеткізетін Қазақстан тынысы ақпараттық бағдарламасы. Түркістан облысында айтып келмейтін апаттан жапа шеккен мақтааралды қағайын қуанышқа кенелді. Елерін су басқан жеңіс жаңа тұрмыс және достық елді мекендерінің тұрғындарына арнап салынған шағын аудан ел игілігіне берілді. 386 жаңа үйдің кілті егелеріне табысталды. Шалғай аудандағы айтулы шараны тілшіміз әңгімелейді. Су жарық жылу мен кәрі жүйесі тартылған мөлтек ауданда жоғарғы жылдамдықтағы интернет желісі де қосылыпты. Сондай-ақ жаңа мөлтек ауданда 1200 орындық мектеппен балабақша және дәрігерлік амбулатория салынуда. Балалардың ойын алаңдары орнатылып, ағаштар отырғызылған. Алқалы жиында алғаш болып сөз алған Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары төтенше жағдай жөніндегі республикалық комиссияның төрағасы Роман Скляр мақтааралықтарды құттықтап, игі тілегін жеткізді. Бас аяғы 4-5 айдың ішінде жаңа шығын аудан тұрғызылып, барлық инфрақұрылымдар қалпына келтірілді. Бірде бір адам қамқорлықсыз қалған жоқ. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей бақылауымен ауқымды жұмыстар атқарылды. Сондай-ақ облыс басшысы жаңа мөлтек ауданының құрылысына атсалысқан бірқатар азаматтарға Қазақстан Республикасы президентінің алғыс хаттары мен халық алғысы медалін табыстады. Жаңа шағын аудан тұрғындарының қуанышына ортақтасқан өңір әкімі қиындықты артта қалғанын айтып, әр отбасы үшін баспаналарының берекелі болуын тіледі. Мақтааралдағы төтенше жағдайдың зардаптарын жою жұмыстары президентіміздің тікелей бақылауында болды. Осы жылдың 20 тамыз күні Қасым-Жомарт Кемелұлы Мақтааралға арнайы келіп, нақты тапсырмалар беріп кетті. Сондай үкімет басшысы Асқар Ұзақбайұлы Маминнің өзі де Мақтаарал ауданына 2 апта сайын келіп тұрды. Атқарылған жұмыстарды бақылап тапсырма беріп тұрды. Енді сіздердің аттарыңыздан елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлына, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлына ерекше қамқорлықтары үшін мақтааралықтардың атынан сіздердің аттарыңыздан шынайы алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Қос бауырлас мемлекетке ортақ қасіретке Өзбекстан жағы да қарап қалмады. Су шайған мақтаал қабына қайта шит себуге жәрдем берді. Көрші елдің төтенше жағдай қызметкерлері де ауылдарды топан судан арашалауға атсалысты. Сөз алған Өзбекстан Республикасының су шаруашылығы министрі Шавкат Қамраев өз елінің сәлемін жеткізді. Мы благодарны, низко клонимся за то, что наши родные казахские соседи поняли. Біз қазақ халқына бас иіп, ризашылығымызды білдіреміз. Себебі бауырлас ел ол қолығымызды түсінікпен қарады. Ашу ұзаға берілмей апатпен бірге күресті. Достар қиындықта сыналады. Осы кезде екі ел арасындағы ынтымақ нығая түсті. Биыл су тапшылығы байқалды, бірақ лажы болса су тапшылығын болдырмауға тырыстық. Өмірзақ Естайұлымен байланыста болып, барлық мәселені дер кезінде шешуге тырыстық. Алдағы уақытта сыр бойын мекендеген шаруаларға су тапшылығын болдырмау мақсатында екі ел арасында бірлескен жоспарлар бар. Ынтымағымыз ажырамасын ағайын. Мамыр айында орын алған апат кезінде 30 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Тілсіз жаудан құтқарылған халық Түркістан облысы әкімінің тапсырмасымен ашылған 24 эвакуациялық орынға орналастырылды. Мақтааралға бүкіл ел болып көмек қолын созды. Осылайша айтып келмейтін тағы бір апат ел бірлігінің арқасында ауыздықталды. Мақтааралдың алғашқы әкімі және сол ауданның құрметті азаматы Кенжехан Төлебаев апат салдарын дер кезінде жойған азаматтарға бүкіл халықтың атынан алғысын білдірді. Қысқа мерзімде 4 айдың көлемінде 1000 үйді қалпына келтіріп, басқа да инфрақұрылымдардың бәрін тәртіпке келтіргенге қаржы алу оңай емес, қаржының артынан қуып жүру оңай емес. Соның бәрін ұйымдастырып, барлық аудандарда Өмірзақ Естайұлы біздің айтатынымыз сіздің іскерлігіңізді, барлық апат астында қалған үйлер, ауылдардың бәрін аудандарға бөліп беріп, құлаған үйлердің үйінділерін тез шығарып,
құрылысқа дайындауға оң ықпалын тигізді деп айтсақ болады. Соның арқасында мына құрылыстың бәрі ерте, дер кезінде күн суымай азаматтардың бәрі шаңырақты болайын деп отырау. 70 гектар жерге орналасқан жаңа қалашықтағы 386 үйге Жеңіс, Жаңатұрмыс және Достық елді мекендерінің тұрғындары көшіп келді. Мұнда барлық инженерлік инфрақұрылым тартылған. Мақтаарал ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос. Ақтауда модульдік инфекциялық стационардың құрылысы аяқталды. Әлеуметтік маңызы бар жоба НКО компаниясының демеушілігімен салынған. Кешен ауданы 6763 шаршы метрді құрайды. Маңғыстау облысының әкімі Серікбай Тұрымов жаңа салынған аурухананы аралап, медициналық мекеменің жұмысына табыс тіледі. Толырақ Маңғыстаудан әріптесімі жалғастырады. Кең заманауи үлгіде салынған аурухана 200 орынға шақталған, оның 20-сы жансақтау бөлімі. Әр науқастың төсек орны керекті құралдармен динамикалық бақылаумен жабдықталған. Ауаны тазартып медициналық және кәріз қалдығын залалсыздандыратын арнайы құрылғы да қарастырылған. Аурухананы аралаған Маңғыстау облысының әкімі аз ғана уақыттың ішінде өзіне тапсырылған жұмысты уақытында аяқтаған мердігер мен демеушіге рахметін айтып алғыс хат тапсырды. Осы індеттің алдын алу бойынша еліміз бойынша да, өміріміз бойынша да біраз дайындық жұмыстары жасалды. Азғантай уақыттың өзіне екі айға жетпейтін уақыттың ішінде бұл байынса заманауи техникаларменен, медициналық құрал жабдықтарменен қамтамасыз етіліп, қызмет жасауға дайын. Арнайы қаражат бөліп, осы біздің өмірімізге, елге, халыққа қызмет жасауына көңіл бөліп отырған НКО компаниясының басшылығына, құрылысшыларға мен үшін ықыласым менен барша тұрғындардың атынан үлкен рахметімді айтамын. Аурухана толық іске қосылған соң 200 медицина қызметкері жұмыс істейді. Оның 38-і жоғары санатты дәрігер, біршамасы біліктілігін арттырып, Германиядан алдырылған құрылғыларды меңгерген. Жедел жәрдем көлігінің де қатары толықты. 20 көліктің 13-і Ақтау қаласына, 5-і Мұнайлы ауданына берілсе, 2-і санитарлық авиацияға тапсырылды. 34-і енді жеткізіледі. Осылайша Маңғыстау өңіріне жедел жәрдем автопаркі 100% көлікпен қамтамасыз етіледі. Лаура Айтқожағызы, Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов. Маңғыстаудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қарағанды облысына қарасты Асакаров аудандағы Сұңқар шаруа қожалығы өз өнімдерін шетелге экспорттап жатыр. Сұранысы артқаннан кейін өндіріс көлемі ұлғайған. Толырақ тілшіміз Ерік Нарын айтып берсін. Сұңқар шаруа қожалығының 20 жылдық тарихы бар, обаста ескі техника ғана болған. Жалпы айтқанда, бәрін жоқтан бастаған. Ал бүгінде Сұңқар Асакаров ауданының ең ірі қожалықтарының бірі. Осы жылы олар 6000 гектар жерге бидай еккен. Ну, продукцию забирает. Біздің өнімді қарағандылық наубай ханалар алады. Өткен жылы Түркіменстанмен жұмыс жасай бастадық. Осы жылы Өзбекстанмен байланыс орнаттық. Бидай жібереміз. Қожалық бидайдан басқа арпа, тары, сұлы егеді. Олар өнім жинайтын жаңа техника сатып алған. Тиісінше жұмыс қарқыны үдей түскен. Государство сейчас хорошо нам помогает субсидия. Мемлекет жақсы көмектесіп жатыр, субсидия береді, жағармай береді. Техниканы 100%-ға жаңарттық. Импорт емес, елімізде құрастырылған ресейлік комбайндар, 7 трактор және егуге арналған арнайы қосымша құралдар жиынтығы. Осының бәрі мемлекеттің қолдауының арқасында. Шаруа қожалығында 20 адам еңбек етіп, нәпақасын тауып жүр. Кәсібилері бұнымен тоқтағысы келмейді. Келешекте өнімнің мөлшерін көбейтпек. Ерік Нарын, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Атыраулық кей кәсіпкерлері бас санитар дәрігер бекіткен қаулыға бағынар емес. Оған тұрғындардың түн ортасына дейін емін-еркін сауық кештерін өткізулері дәлел. Есіктері тарс жабық тұрған мекемелердің сырты бүтін болғанымен іші түтін. Атырау облыстық полиция департаменті қызметкерлері мен арнайы мобильді топ өкілдері анықтаған заңбұзушылықтарға телеарнаның түсірілім тобы да куә болды. Қымбат Дайырғызының бейнематериалында. Облыстық бас санитарлық дәрігердің мұңғы болған қаулысында ойын сауық орталықтарының жұмысына шектеу қойылған еді. Ол тізімде караоке, бильярд, компьютерлік және түнгі клубтар да бар. Алайда атыраулық кәсіпкерлер тыйымға пысқырмайды. Оған мыңдаған дәлел бар. Соның бірі Максим Горький көшесіндегі мына бір көңіл көтеру орталығы. Сағатпен санаспай есігін тарс жауып алып жұмысын қыздырып отыр. Мобильді топ ішке күшпен кірді. Тасы өрге домалаған қызметті тоқтатты. Жоғары, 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 жоғары.
Ішіне енібеді күйелуден астам адам 500-ін жасырып қаша жөнелді. Ал орталық қызметкерлері біздің түсірілімге қарсылық танытып, тосқауыл болуға тырысып бақты. Неге? Неге итермесіз? Кімсіз сіз? Тәртіп бәріне ортақ. Енді мекеме иесі заң алдында жауап береді. Атырау қаласының аумағында карантиндік құқық бұзушылықтар жасаған мекемелерді анықтау үшін құрылған мобильник топпен Рыба моей мечты караоке мекемесі анықталып, іс құжаттар жинақталып, құзырлы органдарға жіберілді. Рейд барысында көлік тізгіншілері де бақылауда болды. Түнгі сағат бір шамасында Аманшина көшесінен Hyundai Elantra маркалы темір тұлпарды нысана қалдық. Артынан ілесе бергеніміз сол еді, жылдамдықты шектен тыс асырып, сасқалақтап қаша жөнелді. Ішімдікке сылқия тойып алған азамат алысқа ұзамады. Еркіндік көшесіне бұрылып, Volkswagen Polo көлігіне соғылды. Кейін жеке үйдің қоршауын бұзып кірді. Заңға сәйкес қала тұрғыны наркологиялық диспансерге жеткізіліп, көлігі автотұраққа қойылды. Жүргізушіні келіп тексерген уақытта жүргізуші алкогольдік ішкен болып анықталды. Сол жөнінде енді әкімшілік хаттама толтырылады. Әкімшілік хаттама толтырғаннан кейін жазасы өсіп қолданады жүргізушіге. Карантиндік шектеу шаралары басталғалы заң бұзушылықтар тыйылмады. Полиция департаментінің мамандары 2 күннің өзінде 26 факт анықтаған. Жұмыстар әлі де жалғасып, заң бұзушылар назарда болмақ. Қымбат Дайырқызы, Қуаныш Құдайберген, Атыраудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қыс басталып келеді. Жылдың осы қытымыр мезгілінде үйсіз-күйсіз жүргендер қай жерді паналайды? Осы ретте полиция департаменті мамандары Павлодар қаласындағы жертөлелер мен жер астындағы жылу желілері құбырларына рейдтік шара өткізді. Келесі сюжетке толығырақ. Көше кезгендердің кейіпіне адамдар түрлі жағдайды бастан кешіріп барып келеді. Көбісі тағдырдың таршылығынан қуатын қайрай алмай, жігерін жастықандар. Мұндай кісілер жазда алақанжайып қайыр тілесе, қыста құдық құбырын паналайды. Жергілікті полиция мамандары аталмыш рейдтік шараларды күн сайын өткізіп тұрады. Айтуларынша тәулігіне 10-15 адамды арнайы бақылау мекемесіне апарады. В ходе проведения рейдовых мероприятий рейдтік шараларды ұйымдастыру барысында полиция қызметкерлері үйсіз жүрген тұлғаларды анықтайды. Яғни қараусыз қалған жертөлелер мен жылу желілері тексеріледі. Одан кейін бұл азаматтарды арнайы бақылау мекемесіне апарады. Бұрын соңды қылмысқа қатысы бар жоғы тексеріледі. Арнайы бақылау мекемесінде мұндай адамдарды көп ұстамайды. Тегі тексеріліп, тұлғасы танылған соң қайта жіберіледі. Себебі Қазақстан демократиялық мемлекет. Әр азамат өмір сүру салты мен әдебін өзі таңдайды. За сутки мы доставляем. Біз тәулігіне 10-15 адамды арнайы мекемеге жеткіземіз. Егер олардың тұлғалары анықталмаса, біздің бөлімшеде қалады. Қандай да бір қылмысқа қатысы болмаса, қайта босатамыз. Қазіргі уақытта қаладағы құбырлар орналасқан жертөлелердің қақпағы тас бекітілген. Сондықтан болар аталмыш азаматтар шеткі аймақтағы алқаптар алайды. Полиция департаменті мамандарымен арнайы жүргізілген рейд барысында жертөлелерді, яғни үйсіз-күйсіз жүрген тұлғаларды анықтау ұйымдастырылды. Статистикалық деректерге сүйенсек, мұндай жағдайлар тәулігіне 10-15 рет тіркеліп отырады. Атап өту керек, полиция мамандары аталмыш рейдке күнделікті шығып тұрады. Қорытынды. Сирек сиреналы көлікпен 2 сағат жүріп, 2 адамды арнайы орынға жеткіздік. Бұл тек басы ғана. Сала саңлақтары осы қызметті күнделікті атқарады. Зұлқарна Ермұратұлы, Әмір Ерланұлы, арнайы Қазақстан тынысы үшін Павлодар облысынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Әдетте жылыту маусымы басталысымен өрт шығу қаупі артып, ессіз газбен улану жағдайлары жиілейді. Осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін Шығыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мамандары, Жас Отан еріктілері, жергілікті полицейлермен бірлесіп, үйді аралап қауіпсіз пеш акциясын ұйымдастырды. 2020 жылдың қаңтарынан бері облыста 1578 өрт оқиғасы тіркелген. Солардың 214-і тұрғындардың пешті пайдаланып, от жағу кезінде қауіпсіздік ережелерін дұрыс сақтамауларына байланысты туындаған. Биыл иіс тиіп 12 адам көз жұмсау, соның 3-і бала, ал зардап шеккендер 47. Қауіпсіз пеш акциясы аясында аз қамтылған және көп балалы отбасылардың үйлеріне қауіпсіздік датчиктер орнатылды. Ең жауапты деген үй иелеріне өрт сөндіру құрылғылары тарту етілді.
Өрт қауіпсіздіктермен таныстыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Және де осы төтенше жағдайлар өрт қызметкерлері әрбір көп балалары бар үйге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, түрлі анықтамалық қағаздар таратып, және де үйлеріне осы өрттен қорғайтын құралдарды орнатып шықтық. Рейдтік шара кезінде Титан бау ақшасылар қоғамының тұрғындарымен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Өйткені соңғы кездерде Өскемен қаласында жеке үйлерде өрт көп орын алып отыр. Өрт жағдайлары. Сондықтан осыны алдын алу мақсатында біз рейдтік іс-шараларды жыл сайын өткізіп отырамыз. Мамандардың айтуынша түтін шығатын пеш мұржасы мен іші 3 ай сайын міндетті түрде тазалануы тиіс. Мұндай шара тұрғындардың сақтықты күшейтулеріне септігін тигізеді, ал сақтық амандықтың кепілі. Сая Жарасқызы, Арайлым Нығметоллақызы, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақтөбеге онлайн сабаққа арналған компьютерлердің кезекті легі әкелінді. 3000-нан астам ноутбук 10 қыркүйек күні жеткізілуі тиіс болатын. Алайда көк жәшіктер 40 күн кешігіп жетті. Ақтөбе облыстық білім басқармасының қызметкерлері тасымалдаушылар жазасыз қалмайды деп отыр. Толырақ келесі сюжетте. Ноутбуктарда негізінде келісім шарт бойынша 10-40-те әкелу керек болатын, бірақ қазіргі таңда осылай кешіктіріліп, бізге міне алғашқы легі бүгін ғана келіп тұр. Келісім шарт негізінде біз бұл компанияны әрине міндетті түрде сотқа шағым арыз түсірдік. Ол шағым арыз бойынша сот өз нелерін қарайды, және айыппұлдары салынатын айыппұлдар міндетті түрде салынады. Облыс оқушыларына бұған дейін моноблоктар әкелінген еді. Кезекте тұрғандарға енді ноутбуктар беріледі. Қазір бұлар онлайн сабаққа смартфон арқылы қосылып отыр. Облыстық білім басқармасы оқу процесі кезінде қажетті техниканы жеткізуді тежегендерге қатысты істі үнемі назарда ұстамақ. Ал жеткізушілер болса ноутбуктарды әуе жолымен тасымалдағандарын айтады. Өкінішке орай біздің компания ноутбуктарды кешіктіріп әкеліп отыр. Әлемдік бренд болғандықтан осы ноутбуктарға шығаратын процессорлар бір жерден шығарады. Ол жақ заводта бүкіл әлемге процессорларды шығаруға үлгермей жатыр. Темір жол және автокөлік жолдармен оны әкелу тағда бір 30-40 күнге тағда созылуы үшін. Зауыттан шыға салысымен жеткізілген қашықтан оқыту техникаларын комиссия бірден қабылдап алып, санын сапасын тексерді. Енді әзірге үлкен бір нелер бұзушылықтар жоқ. Бұл жұмыс арқылы өзін жалғасын табады. Айдың соңына дейін 10 000-нан астам ноутбук әкелінуі тиіс. Айта кетейік, барлық құрал республикалық бюджеттің қаржысынан алынуда. Гүлнара Жолжанова, Азамат Сауханов, Қазақстан тынысы. Волонтерлар жылы аясында елімізде біргеміз жалпыұлттық жобасы 7 бағыт бойынша жүзеге асырылуда. Солардың бірі біргеміз білім. Бұл жоба өңірдің 1000-нан астам баласын қамтыды. Бірге жоба туралы әріптесім Жансая Қайыпова тарқатсын. Біргеміз білім жобасының мақсаты ауылдық жерлердегі жоғары сынып оқушыларына волонтер оқытушылардың көмегін ұсыну. Аталмыш жоба өз ішінде бірнеше бағытқа бөлінеді. Яғни волонтер оқытушылар балалардың құқықтық компьютерлік сауаттылығын арттырып, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындап, тіл үйрету мен түрлі пәндік олимпиадаларға дайындаумен айналысады. Біргеміз білім жобасы республика бойынша жүзеге асырылды. Ол тек ауыл балаларын қамтыды. Бұл қала мен ауыл оқушыларының деңгейін теңестіру мақсатында ұйымдастырылған жоба. Солтүстік Қазақстан облысынан 100 волонтер оқытушы мен 1000-нан астам бала қатысты. Вадим Рабикин біргеміз білім жобасының қатысушысы. Ол Айыртау ауданы нөмір 1-ші Саумалкөл орта мектебінің түлегі. Өткен жылы бозбала волонтер оқытушыларымен бірге ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып, жоғары балл жинап, мемлекеттік грант иегері атанды. Қазіргі уақытта Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің 1-ші курс студенті. Маған оқытушыларым біргеміз білім жобасы аясында көп көмек берді. Ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін пәндер бойынша мұғалімдер мен қосымша дайындалып, Zoom конференциясы арқылы түрлі жиналыстарды өткіздік. Алғысым шексіз. Волонтер оқытушыларымның арқасында мен грант иегері атанып, тіпті алтын белгімді де ақтадым. Нөмір 1-ші Саумалкөл орта мектебінде бұл жобаға 2 мұғалім қатысып, волонтер болған. Олар 16 мектеп бітіруші түлектермен жұмыс істеп, маңызды сынаққа қосымша дайындалды. Жоба қатысушыларының 7-і мемлекеттік грант иегері атанды. Проекттің бастамасы осы пандемиямен тұспа-тұс келген болатын, сондықтан оқушылармен деген дайындық Zoom арқылы, WhatsApp желісі арқылы, Discord арқылы өткізілген болатын.
Бұнда волонтерлық міндеттерді мұғалімде атқарған болатын. Солардың ішінде мен де бармын. Бұл проектің негізгі мақсаты балаларға ұбытыны тапсыруға көмек жасау. Жыл басында бастау алған бұл жоба енді қараша айының 15-і күні аяқталмақ. Біргеміз білім бірге жобасының жабылу салтанатында үздік қатысушыларға смартфондар беріліп, ал барынша көмек көрсеткен волонтер ұстаздар арнайы сертификаттармен марапатталмақ. Жансая Қайыпова, Райымбек Бегужай. Хабарымызды жалғастырамыз. Асқар Тоқпанов атындағы Жамбыл облысы қазақ драма театрында Уильям Шекспирдің Гамлет трагедиясының премьерасы өтті. Қазіргі ахуалға байланысты сан жағынан шектеулі 50-ге жоқ көрермен қатысумен және олардың міндетті түрде қауіпсіздік сақтау тәртібі де қадағаланды. Театрға барып, қойылым тамашалап қайтқан әріптесім баяндасын. Гамлет 40 жылдан кейін таразда. Олай дейтінім, 80 жылдары Қазақстан Республикасының халық әртісі марқұм Ерғали Оразымбетов дәл осы шаңырақта қойылымды алғаш рет көрермен назарына ұсынған. Араға жылдар салып, өміршең қойылым белгілі актер Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Әлтаразидің режиссерлік етуімен сахналанды. Қойылымның өзі ерекше, өйткені 500 жылдан астам адамзат тарихына, адамзат санасына қызмет етіп келе жатқан көп мәселелердің басын қосып көтеріп, әңгіме айтып, көрермендерменен неше жыл ұрпақ алмасып келе жатса да, сырласып келе жатқан Уильям Шекспирдің өлмес трагедияларының бірі Гамлетті сахнаға шығарып жатыр бүгін Тоқпанов атындағы театр. Кішкене сахнаны сағындық, оның үстіне өзімізде актерлар бәріміз бой көзденіп, әртүрлі жағдайға тап болғанменен мынау Шекспир бізді қайтадан дүр сілкіндіріп, көтеріп, өнерге деген ұлы махаббатымызды оятып, көрермендерге деген сағынышымызды сарғайтып дегендей. Көрермендердің әртістерді сағынғандығы көрініп тұр. Трагедияның негізгі идеясы Гамлет бейнесі арқылы сол уақыттағы қоғамдағы жоғары биліктің іріп-шіреген дағдарысы, тағы үшін таласқан арандатушылық әрекеттері бейнеленеді. Әжімдер мен мемлекеттің маңдайын осы-осы тастаса да, осы дерт. Бұл кез келген ұлттың ішкі жанында жатқан мұңын шерін тарқататындай күші бар. Сондықтан бұл жерде ұлттық деңгейден биік адамзаттық проблемаларды көтеретін шаруа. Бұның айтып отырған проблемасы біздің қазағымыздың да проблемасы. Бұның айтылатын әңгіменің төркіні, сонан соң қарым-қатынас, болмаса түсінісу, түсініспеу, адамдардың адамдар арасындағы әртүрлі жағдайлардың бәрі біздің қазағымызға да жақын және біздің бүгінгі қоғамымызға да жақын. Өйткені оның өлместігі осында. Шекспирдің Гамлет трагедиясы 1601-1602 жылдары жазылған. Анығын айтқанда, Гамлет образы жайында ғасырлар бойы түрлі пікірлер айтылып келеді. Дегенмен ол әдебиетте әлі де адамдарды толғандыратын образдардың бірі болып қала бермек. Келбет Шәмші, Бақтияр Ыза, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақмола облысына қарасты Біржан Сал ауданына тағы бір мәдени ошақ ашылмақ. Яғни ауданның дәл ортасынан Біржан Сал атындағы тарихи өлкетану музейі салынып жатыр. Бүгінде құрылыс жұмыстарының тең жартысы аяқталған. Жылдың соңына дейін пайдалануға беріледі деп күтілуде. Аудан тұрғындары үшін жағымды жаңалық. Жыл басында басталған музейдің құрылыс жұмыстары бүгінде аяқталуға шақ қалған. Мұражайға тек Біржан Сал бабамыздың ғана емес, жалпы аудан тарихынан сыр шертетін жәдігерлер қойылады. Бүгінгі күні Степняк қаласында жақында Біржан Сал атындағы тарихи өлкетану мұражайы болатын ғимаратқа ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Бұл тұрғыда аудан бюджетінің қаражатынан 30 миллион теңге қаражат бөлініп, Біржан Сал атындағы мәдениет үйінің әлеуметтік желілердегі Instagram және Facebook парақшаларында жәдігерлерді іздестіру және мұражайға қабылдау бойынша ақпарат жарияланған болатын. Қазіргі таңда музей қорында бір жәдігер бар. Ол арнайы жасалған Біржан Салдың домбырасының көшірмесі. Менің қолымда тұрған құнды жәдігер Біржан Сал атамыздың домбырасының егіздемесі, яғни көшірмесі. Шаһарымыздағы биыл ашылатын Біржан Сал атындағы музейдің сәнін кіргізіп, мәйегін келтіретін рухани құндылығымызды айдай әлемге айғақтайтын осынау құнды жәдігер болмақ. Біржан Сал бабамыздың кезінде тұтынған жәдігерлерін әлі де ел ішінен
іздестірудеміз. Ақмыл облысы бойынша биыл тек осы музей ғана ашылады деп күтілуде. Ал алдағы жылы Көкшетау қалалық тарихи музейіне толығымен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланған. Абзал Азаматұлы, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Қазақстан тілшісі үшін арнайы Ақмыл облысынан. Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай Семейдегі музейіне жаңғырту жұмыстары жүргізілгені белгілі. Ғимараттың қасбеті жаңартылып, аумағы жаңа кейіпке енді. Экспозиция залдары қайта жөнделіп, заманауи үлгідегі жабдықталды. Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов пен жергілікті зиялы қауым өкілдері Абай музейінде алғашқылар қатарында болып, көрме залдарын аралап көрді. Республикалық Абай музейі 1940 жылы ақынның туғанына 95 жыл толуына орай ашылған Қазақстан тарихындағы тұңғыш әдеби мемориалды мұражай саналады. Құрылғанына 80 жыл толуы қарсаңында және ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай мекеме ғимараты қайта жаңғыртудан өтті. Шаһар басшысы Ермак Сәлімов пен зиялы қауым өкілдері алғашқылар қатарында көрме залдарын аралап көріп, құнды жәдігерлермен заманауи үлгіде жабдықталған әр мультимедиалық залдың жұмысымен танысты. Музей халыққа жақын болу керек. Ғылымның тілімен айтсақ, оны социализация деп атайды. Сонда ол қалай? Сонымен бірге қатар қазіргі жаңа технология деген бар. Оның өзі мысалға міне біз осы тұрған кезде әдемі әуен ойнап тұр. Бұл дыбыс дейді. Немесе жақсы жарық түсіп тұр. Осының барлығы бірге үндес болу керек. Музей тану ғылымында музей фәлсафасы деген ұғым бар. Музей не береді дегенде, яғни музей өмір мен өнерді үндестіреді, ұштастырады деген сөз. Сонымен бірге тек қана ескімен қалмай, тек қана жаңамен кетпей, оларды үндестіру шеберлігі ол осы мына музей қызметкерлерінің қолынан келетін іс. Музейдегі барлық залға мультимедиалық экрандар қойылған. Сол арқылы музейге келуші өзіне қажетті ақпаратты алуға мүмкіндігі бар. Әр адам экспонаттарды көріп қана қоймай, заманауи құрал жабдықтардың көмегімен Абай өмір сүрген заманның рухын сезініп, ұлттық аспаптардың өнін тыңдай алады. Тағы бір жаңашылдық, рухани мекемеде аудио-гид жүйесі іске қосылған. Мысалы, сіз мына айтатын музей қызметкерін экскурсоводты алғыңыз келмейді. Ондай болатын болса, жаңағы сіз кіріп ресепшеннен маған аудио-гид беріңіз дейсіз. Аудио-гидті қолыңызға аласыз, онда басатын түймешектер бар, өте қиын емес. Өзіңізге керек қазақ тілі болса қазақ тілі, орыс тілі болса орыс тілі, ағылшын тілі болса ағылшын тілі басасыз да соны ұстап жүресіз. Егер қолыңызға ұстап жүргіңіз келмесе, құлағыңызға іліп қоясыз. Сөйтіп жүресіз, қай залға кіресіз, сол залда анау сізге айтып береді. Бұнда еркіндік бар. Музейде атқарылған игі жұмыстардың барлығы музейтанудың халықаралық методологиясы негізінде жасалған. Шаһар басшысы бастаған зиялы қауымға жыл мезгілдері, дала әуендері, ақынның балалық шағы қалыптасуы, ақынның шығармашылығы, Абайдың поэзиялық мектебі, отбасы қара сөздер және өзге де экспозициялар таныстырылды. Әсіресе өсиет бата беретін орын қонақтарды ерекше таң қалдырды. Мұражайдың кереметтігі осының бары бүкіл әлем тани алатындай, кез келген ұлттың тілінде айталатындай, жеткізе алатындай әлемдік тұлға ретін көрсететін үлкен мұражайға айналды. Міне, осы мұражайдың ерекшелігімен біз қазір қуанып отырмыз. Халықаралық деңгейдегі 150 жылдық той болса, 175 жылдықтағы той әлемдік деңгейдегі мұражай болып қалды. Музей басшылығының айтуынша, әдеби мемориалдық мұражайды ғылыми танымдық орталыққа айналдыру басты мақсат. Бұл бағытта ауқымды жұмыстар көзделіп отыр. Қазірдің өзінде үш тілде Жидебай жайында кітап дайындалуда. Алдағы уақытта музей қорының негізінде қазақстандық ғалымдардың қатысуымен абайтану мәселелері 100 томдық кітабын шығару жоспарда бар. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертіспаев, арнайы Қазақстан танысы үшін. Сырдың сыршыл ақыны Әбділда Тәжібаевтың аманаты көп жылдардан соң орындалды. Қызылордалық тұрғын Анарбек Жалғаспаев ақынға тиесілі мылтықты мұражайға табыстады. Әріптесі Майғаным Құрмашеваның бейнематериалын назарларыңызға ұсынамыз. Жеті қазынаның бірі саналатын менің қолымдағы мылтық Әбділда Тәжібаевқа тиесілі. Бұл мылтықты республикалық әдеби басылым Солды журналының ұжымы ақынның 50 жас мерейтойына орай сыйлаған екен. Бүгінгі таңда 60 жылдық тарих бар. Бұл мылтықты ақын 1984 жылы өзінің күйеу баласы Анарбек Жалғаспаевқа аманаттап тапсырған екен. 1984 жылы
Алматыға барып, жолдасым Ғалия Жәленова үйіне қонаққа барғанымызда кабинетінде отырып, сол жерде шахмат ойнадық. Шахмат ойнап болғаннан кейін бір қарасам, телевизордың артында 5-6 мылтық тұр екен. Сосын ойым ештеңе жоқ, өзім жаңағы аңшылық баласын мылтыққа қызығып барып мылтықты көрдім де, сол мылтықтардың әрқайсысын қарап, ішінен мына мылтықты алып кәдімгідей көрдім де қоя салдым. Әдекең айтты. Анарбек деді, астыңа ат мінгізуге, үстіңе шапан жабуға құдіретім жетеді. Бірақ сен жаңағына көп мылтықтың ішінен бір мылтықты ұнаттың. Сол мылтықты сен қазір алып кет өзіңмен. Сосын қартайғанша ат Қызылорда қаласының музейі ашылса, өз атыңнан табыс етерсің. Мен саған аманат осы мылтық деп маған берді. Қара мылтықты қазір аңшылыққа асынып шықсаңыз да қанжығаңыз майланып келер хақ. Дегенмен біраз жыл аманат арқалаған Анарбек жәдігерді мұражайға өткізуді жөн көріпті. Енді мына мылтық сол күйінде тұр. Сол әдекеңнің айтқан аманатын орындауым керек. Құжаты бар менің атымда. Бұл мылтық өзі шыққан жері Венгерский, Монте-Карло деген фирмадан шыққан. Қосауыз 16-шы. Жылда қалай аңшылық сезон ашылып, содан бері ұстап келатырмын. Сол қалпында әлі, ешқандай несі жоқ, атылат бәрі таза. Қызығы сол қала тарихы музейіне мылтықпен қатар Тәжібаевтың естелік суреттері, өз қолымен жазылған өлеңдері, сондай-ақ хаттары да табыс етілді. Соның ішінде қызылордалық ақын Қатира Жәленованың талабына дем берген жазба бар. Менің әкем айтатын, Қатира, сен мектепті бітіргеніңде әділді досыма алып барамын, сен де сол сияқты үлкен ақын боласың деп. Бірақ та ол арманына жете алмады, Алланың аманатын тапсырып, мен 15-ке келген кезде дүниеден озып кетті. Енді Әбділданы әкем емес, мен өзім іздеуге кірістім. Мекен жайын білмейм, Алматы қаласы Әбділда Тәжібаевқа деп конверттің сыртына жазсам, тауып барар үлкен атақты кісі ғой деген ойменен хат жазамын да бір күні Әбілді Тәжібаевтан жауап хат келді. Сондағы қуанғанымды көрсең, өмір бойы ұмытпаймын. Тәжібаевтан хат келді, Тәжібаевтан хат келді деп қолымды шапалақтап, секіре беріппін, секіре беріппін. Балауса қызды ерекше қуантқан сол бір қатты ақын Қатира көзінің қарашығындай сақтап келеді. Қызығы жазбада не жазылғаны болып тұр. Біз айтпай-ақ хатты жүрегі лөпілдеп, енді ғана Әбілдадан алып тұрғандай әсерде өзі оқып берді. Қарағым Қатира, сенің бауыры елжіреп, жас жүрегі дүрсілдеп, жақын тілеп, мейірім тілеп тұрған тағы бір хатыңды алдым. Өмірге құштарлығы көп. Сөйте тұра мұңды шертетін жастығың маған ұнайды. Бірақ сол қасиеттерді де ұстап, тұтына білу керек. Көп шайқап, көп төгіп алмай, ұзаққа жеткізу керек шырағым. Адамды әлдендіретін, әріге апаратын, жастай тоңазытық қалдырмайтын ең алдымен өз жылуы ғой. Сол жылуыңды сақта деймін. Қазір жұмыс үстіндемін. Қолым қаламда, көзім қағаздарда, кітаптарда, еш жаққа бұрылуға, тіпті хат жазуға мұршам жоқ. Сыр өңірінен шыққан қазақ әдебиетінің аса көрнекті өкілдерінің бірі Әбілда Тәжібаев ағамызға да біздің Сырдария өзенінің сол жақ жағалауынан қала тарих музей экспозициясынан үлкен орын берілген. Бүгінгі таңда халық игілігі үшін Әбілда Тәжібаев ағамыздың асыл мұралары осы экспозициямызда толықтырылды. Әбілда Тәжібаев ағамыздың өкіл қызы Қатира Жәленова апайымызға барып, осы музей экспозициясын толықтыруына үлкен себепкер болдық. Себебі бұл Әбілда Тәжібаевтың өзінің қолтаңбалары қалған хаттарын және де жеке дүниелерінің осы экспозициядан ойып орналарына күмәніміз жоқ. Енді бұл жәдігерлер мұражайдың төрінен орын алмақ. Айғаным Құрмашева, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінде британдық және американдық форматта Нұр Отан партиясының ауыспалы кубогіне арналған пікірсайыс турнирі өтті. 18-ші рет ұйымдастырылып отырған республикалық сайысқа еліміздің 17 аймағынан 36 команда қатысуда. Жүлде қоры 2 миллион теңгені құрайды.
Жас Отан жастар қанатымен республикалық пікірсайыз федерациясының ұйымдастыруымен өтіп жатқан пікірсайыз 2003 жылдан бастау алған. Осы күнге дейін талай үздіктер бақтарын сынап, биік дәрежелерге қол жеткізген. Бұл сайыста барлық тапсырмалар қазақ және орыс тілдерінде жүргізіледі. Үздік спикер Линкольн Дуглас форматы бойынша іріктеледі. Жетісу университетінің атынан келіп отырмыз. Турнир басталу өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Жалпы пікірсайыз бұл әрбір адамға, әрбір өзін патриоттын деп есептейтін және де саяси тұлғаларға әсіресе керек дүние деп ойлаймын. Пікірсайыз турнирінің негізгі мақсаты жас белсенділер арасында шешендік өнер бойынша қоғамдық саясаткерлерді пікірсайыз жүргізе алатын өзіндік көзқарасы қалыптасқан, өз тобының қызығушылығын сауатты аргументтермен қорғай алатын жастарды қолдау. Турнир спикерлері қоғамдағы ең өзекті тақырыптарды турнир қонақтарымен бірге талқылайды. Сайыстың ұтымды тұсы да осы да. Өткен жылы Алматы облысында өткен облыс республикалық турнирде Шымкент қаласының командасы бас мәреге табан тірегендіктен биылғы турнирдің өткізу аймағы Шымкент қаласы болып анықталған болатын. Республикалық пікірсайыс 5-12 қазан аралығында өтеді. Өңірлік іріктеуден өткен 36 команда жүлделі орындарға бақ сынасады. Турнирдің қаржылай жүлде қоры 2 миллион теңгені құрайды. Бұл қаржы 4 жүлделі орынға бөлінеді. Маржан Жұрабай, Талғат Елеубеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қостанай облысында Қарабалық аудандағы Абай Құнанбайұлы атындағы орта мектепте болашақ әріптестеріміз білім алып жатыр. Шығармашылыққа жақын шәкірттер негізгі сабақтан тыс көгілдір экран әлемінің қыр-сырына қанығуда. Одан зор мүмкіндікке оқушылар мектеп қабырғасында ашылған телевидение үйірмесінің арқасында қол жеткізіп отыр. Тіршіліктің тілшілік саласына қазірден бастап баулайтын үйірме жұмысы туралы келесі бейнематериалда. Өмірге өзгеше көзқараспен, яғни объектив арқылы қарауды шәкірттер енді-енді меңгеріп жатыр. Болашақта бәлкім олар облыстық деңгейдегі жаңалықтарды көрерменге таратар. Әзірше оқушылар өздерінің бейнероликтерін әлеуметтік желілерге жүктеп жүр. Мектепте жастарға арналған телевидение үйірмесін ашу жаңашыл педагогтың бастамасы. Мы собираемся, разрабатываем тему. Цифрландыру дәуірінде оқушылар оқиғаларды әлеуметтік желілерге жүктеуді үйреніп алды. Ал олардың сапасына мән беріліп жатыр ма? Біздің үйірмеде шәкірттер өз қабілеттерін көрсетуге бейнероликтерді қалай қызықты етіп түсіруге, интервью алуға машықтанады. Оқушылар құрым мектепішілік жаңалықтарды емес. Аудандық деңгейдегі оқиғаларды да таспаға басады. Әрине, егер олар сол іс-шаралардың қатысушысы болса. Шәкірттердің жұмысы кәсіби болмағанмен, әлеуметтік желілерде өздерінің арнасымен көрермендері де қалыптасқан. Потому что журналисты именно который он же путешествует. Какие есть возможности? Возможности путешествовать, например, да, даже по нашей стране большой. Үйірменің басты мақсаты болашақ журналистерге бағыт-бағдар көрсету, жаңалықты қысқа әрі нұсқа жеткізу, дауыс қою, сұхбат алу тәрізді көк жәшік әлемінің ерекшеліктерін түсіндіру. Байқауымша жастарға ақпарат тарату саласы өте ұнайды. Будущем взять эту профессию. Оқушылар болашағын журналистика саласымен байланыстырма жоқ па, ол өз еріктерінде. Алайда олар мектепте үйренгендерін өмірде пайдаланып, ақпарат ағынынан қалыс қалмайтынына кәміл сенем дейді үйірме жетекшісі. Айдын Шайкенов, Манарбек Қосқолов, Қазақстан тынысы. Гүл жұмыр жерді жайнатып, адам баласына жақсы көңіл күй сыйлайтын қасиетімен құнды. Көздің жауын алатын алуан түсті гүлдің түрі де көп. Солардың ішінде сұлулығымен баурап алатын хризантеманың жөні бөлек. Үйінің ауласы мен жылыжайды өсімдіктің осы түрімен көмкөгін Орал қаласының тұрғыны Валентина Горбунованың сүйікті ісіне таңдай қағатындар көп. Кейіпкеріміз гүлдерге уақыт бөліп қана қоймай, олармен сырласып, әңгімелесу керектігін айтады. Гүл бағына барып, жанын жадыратып келген батыс қазақстандық әріптесім Лұқпан Елеу әдемілеп айтып берсін. Әлемде хризантема гүлінің 10 мыңнан астам түрі бар. Алғашқыда Жапония елінде пайда болған гүлдің осы түрі өңірімізде де көптеп өсіріле бастады. Орал қаласының тұрғыны Валентина Горбунова бұдан 7 жыл бұрын қолға алған осы өсімдік жерлестеріміздің көзайымына айналып үлгерді. Ол әр жыл сайын хризантеманың 20-дан астам түрін өсіріп сапасына аса мән береді. Алуан түсті гүлдер жер бетінің әсемде нәзік жаратылыстарының бірі. Гүл тілсіз, бірақ түсіне білген адамға сырым бол.
есте жоқ, ескі заманда ер жігіт өзінің көңілі түскен аруға ыстық сезімін гүлдер арқылы жеткізген. Бұл үрдіс әлі күнге дейін жалғасын тауып келе жатқаны қуантады. Әрине, гүл сыйлау адамға өмір сыйлаумен тең. Гүл әсіресе қыз-келіншектердің көңіл күйінің айнасы іспеттес. Осыны анық сезінген әңгімеміздің кейіпкері 2013 жылы зейнеткерлік жасқа жетіп, хризантемаға назар ауған. Саналы ғұмырында инженер-механик болып жұмыс істеген Нәзікжан қалған ғұмырын гүл өсірумен айналысуға бағыттапты. Я считаю, что хризантема идеальный цветок. Мен хризантема гүлі біздің өңір үшін өсіруге өте ыңғайлы гүл деп ойлаймын. Өткен аймағымызда күз маусымы жайма-шуақ күйінде ұзақ тұрады. Бұл гүл қатты ыстықты сүймейді. Негізінен ауарайының салқын уақытында тез өсіп гүл атады. Әр гүлді жиі-жиі аз-аздан суарып тұру қажет. Әсіресе қазан, қараша айларында жақсы гүл шашып, көздің жауын алатынымен ерекшеленеді. Гүл қай заманда да өзінің ерекшелігімен маңыздылығын жоғалтпақ емес. Тіпті адамның күнделікті белсенді болуымен жұмысқа деген құлшынысы гүлге сүйсініп, қараумен арта түседі. Жанға дауа, жүрекке шабыт береді. Лоқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Құрметті көрермендер, аймақтар бойынша басты жаңалықтардың реті осындай. Амандықта жүздескенше аман сау болайық.